Қосынайда армяндар қауымдастығы аналар және сұлулық күніне арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Бұл мейрам Арменияда 1995 жылы ресми түрде бекітілген. Содан бері қазақ жерін мекен еткен диаспора өкілдері сәуірдің 7-сін қалт жібермей аналар күнін атап өтуді игі дәстүрге айналдырған. Тілшіміз Мағауия Қалиев толықтырады. Жалпы армян диаспорасы қазақ жеріне 19-шы ғасырдың ортасында келген. Қазір Қостанай қаласының өзінде 2500-ге жуық армян тұрады. Бүгінде олар құшақ ашық қазақ халқымен біте қайнасып, қоян қолтық еңбек етуде. Но по соседству жить на Рене. Мынау Наринамен 5 жылдан бері көрші тұрамыз, жақын туыстай араласамыз. Осындай ұлттық мерекелермен де бір-бірімізді құттықтауды ұмыт қалдырған емеспіз. Бүгінде міне көршімнің қуанышын бөлісуге арнайы келіп отырмын. Аналар және сұлулық мерекесін тамашалауға түрлі ұлт өкілдері жиналды. Бұл жылдағы көрініс бірлік ынтымағы жарасқан Қазақстан халқының тойы да, ойы да, мақсат мүддесі де бір дейді армян қоғамдық бірлестігінің төрағасы Артур Абрамян. Армения — это отчизна, а Казахстан — это родина. Армения ата жұртымыз болса, Қазақстан біздің отанымыз. Осындағы армяндардың көбі Қазақстанда туып, өсіп, өркендеп жатыр. Мұның бәрі тату-тәтті тірлігіміздің арқасы. Бүгінгі залға жиналған қауымның ортасында тек армяндар емес, қазақ та бар, неміс те бар, еврей де бар, шешен де бар. Бәріміз бір семья болып, бір Қазақстанда тұрғасын, осы әр мерекелерге барып тұрамыз. Жиналған жұртшылыққа армян ұлтының салт-дәстүрін бейнелеген көріністер, концерттік бағдарлама ұсынылды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанайдан.